Жалғастырамыз. Қазығұрт ауданындағы серпер тігін фабрикасы әзірге шағын болғанымен үлкен тірліктер атқарып отырған кәсіпорын. Негізінен мектеп формаларын тігуге арналған кәсіпорын өзге де тапсырыстар қабылдап, халықтың қажеттілігін өтеуге арналған. Ал кешегі індет кезінде мекеме жұмысшылары тәулік бойы жұмыс атқарып, бетперделер тіккен. Мекемеде жұмыс қазірде қызу жүруде. Олар еліміздің әр қиырынан тапсырыстар алып, сапалы өнімдерін жөнелтуде. Қазығұрт ауданының мақтанышына айналған бұл мекеме 2010 жылы ашылған. Осы уақыттан бері үздіксіз жұмыс атқарып келе жатқан кәсіпорын қазір аяқтан нық тұрып, сапалы өнімдер шығаруда. Негізгі жұмысы түрлі мекемелер мен тұрғындардан тапсырыс алу. Алайда мекеме биылғы індетке байланысты бетперделер мен түрлі қорғаныш киімдерін тігуді қолға алған. Біздің кәсіпорын 2010 жылы алғаш жұмысын бастаған болатын. Содан бері мен 10 жылдан бері қызмет жасап келеміз. Осы жеңіл өнеркәсіпті дамытып, қазіргі таңда кәсіпорнымызда 30-ға жуық адамдар жұмыс жасайды. Тек өзіміздің өңірді ғана емес, қазіргі таңда мынау солтүстік Қазақстаннан, Семейден, батыстан да тапсырыстар келіп түсіп жатыр. Солардың бәрін мына өздеріңіз көріп отқандай, осы кәсіпорнымыз тігіп, осы жерде отандық тауар өндіруші болып елімізге қызмет етіп келеміз. Мекемеде қазір 30-дан астам адам жұмыс істейді. Олардың барлығы да жергілікті тұрғындар. Әрқайсысы өз істерінің шебері. Сондықтан да өндіріп жатқан өнімдері де аса сапалы. Айлық жалақылары да тұрақты. Қанша адамдарға жұмыс беріп, жақсы болып қалды. Рахмет, Данияға. 5 жыл болды істегеніме. Оған дейін жұмыс істемегенмін. Осындай жұмыс беріп жатыр деген келгенмін. Жұмысым жақсы. Айлықты уақытылы аламыз. Қазір мұнда арнайы тапсырыс арқылы қорғаныш киімдері тігілуде. Шебер қолдардан шыққан өнімдер арнайы қалталарға салынып дайындалады. Оған қажетті материалдардың бәрі де отандық өнімдер. Сондай-ақ кәсіпорындарда түрлі төсек жабдықтары да тігілуде. Оларға да сұраныс мол. Кәсіпорын мамандары бұл салада шеберлік танытуда. Қазығұрт ауданынан Ырсалды Ералы Абай Құралбаев, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.